Bismillahirrahmanirrahim. Көктемнің алғашқы жауған жаңбырының пайдасына ишара еткен пайғамбарымыздың хадисі бар. Сахаба Анас ибн Маликтің айтуы бойынша, олар пайғамбарымызбен саллаллаху алейхи вассаламмен бірге жүрген күндерінің бірінде жаңбыр жауады. Сонда Аллах елшісі жауған жаңбыр денесіне тисін деп көйлегін шешкен екен. Неге олай еткендігін сұраған сахабаларға ол саллаллаху алейхи вассалам бұл жаңбыр Раббымнан жаңа келуде, яғни жаратушы Алланың жаңа жаратқан несібе берекеті деп жауап береді. Сахих Муслим 898 хадис. Осыған орай имам Науаи ер кісінің ғаурат жерге дейін, белге дейін көйлегін шешіп, алғашқы жауған жаңбыр суын денесіне тигізуі мұстахаб деген. Ендеше көктемде жауған алғашқы жауынды тәбәрік деп біліп, онымен денесін жуса, немесе ауасы таза жердегілер одан ішсе, ағаттық емес екен. Найзағай Алланың бірегей белгілерінің бірі. Жыл сайын әлемде 3 миллиардқа жуық найзағай ойнап күн күркірейді екен. Сіз әлемдегі ең жарқын атмосфералық құбылыстың бірі Аллах Тағаланың қалауымен әрі қалыптастыруымен болатындығын ойладыңыз ба? Алла құдіретті, ұлы күш иесі. Бұлтта электр заряды жинақталып, нәтижесіне алып электр ұшқынынан найзағай пайда болады екен. Оның орнына ауа қызып, кеңейіп, осының нәтижесінде біз аспаннан қатты күркіреген қорқынышты дыбысты естиміз. Найзағайлар электростанциядан да 1000 есе күшті электр жарығын шығарады екен. Бұл ғажайып құбылыстардың барлығы ұлы жаратушының ұлылығын дәлелдей түседі. Аталмыш құбылыстар қас қағым сәттің арасында бірнеше секундтың ішінде болып өтеді. Аллах Тағала Құрандағы Рағд сүресінің 13 аятында найзағай жайында былай баяндайды. Көктердің гүрлі дәріптеп, періштелер қорқып, Алланы пәктейді. Алла найзағайларды жіберіп, қалағанына тигізеді. Олар Алла жайында таласады. Негізінде Алла орасан күшке ие. Сонда бұлттың араларынан жаңбыр шыққан көресің, және аспаннан ішінде бұршағы бар бұлт тауларын түсіреді де, ол арқылы қалаған пендесіне апат жеткізіп, қалағаннан бұрып әкетеді. Найзағайдың жарқылы көздерді әкете жаздайды. Нұр сүресі 43 аят. Немесе қараңғылықта күркіреп, жарқылдап, көктен нөсерлете құйған жаңбырға ұшырап, найзағайдан өлем деп қорқып, саусақтарын құлақтарына тыққан біреулер тәрізді. Аллах кәпірлерді толық баураушы, олардың көздерін найзағай жұлып әкете жаздайды. Бақара сүресі 19-20 аяттар. Ұйқыдағы көңілдерді бір селт еткізіп, жүректерді оятатын және көздерді жұлып әкете жаздайтын найзағай жарқылы әлем иесі Хақ Тағаланың ұлы белгілерінің бірегейі. Найзағай жарқылы ғақыл көңілдерді үрей мен қорқынышқа толтырып, ажалдың ақиқаттығын еске салып, жанын қоярға жер таппай қалатын қауқарсыз халге түсіретін ұлы Алланың хикметі екен. Ендеше ғұмыр тіршілігінде шолалы бағдаршамдай болған осы иләһи белгілерден ой түйіп, ғибрат алғандығымыз абзал.